Сәлеметсіздер ме, құрметті балалар. Бүгін қарастырылатын тақырыбымыз меншік және экономикалық жүйе. Меншік дегеніміз бұл зат емес. Заттарды байланыс туындайтын қатынас. Меншік ретінде тұлғаның нысанды заты пайдалануына байланысты құқығы көрінеді. Тұлға ретінде мемлекет, ұжым, жеке тұлға болуы мүмкін. Негізгі нысандары жер, ғимараттар, материалдық және рухани мәдени заттары және тағы басқалар табылады. Басқаша айтсақ, меншік бұл адамдар арасындағы өндіріс факторлары мен нәтижелерін иемденуге байланысты объективті қатынастар жүйесі. Меншік ұғымы әрбір экономикалық жүйенің іргетасы болып табылады. Меншік бұл өндіріс құрал жабдығын иелену қатынасы және материалдық игіліктерді өндіру, бөлу, айырбастау мен тұтыну процесі. Айтылы тіл бір ғана адамның өнімі болып табылады. Себебі ондай жағдайда адам ешкімен сөйлесе алмайды. Меншікті дәл солай, ешкімен қатынаспайтын адамның меншігі экономикалық категория ретінде мазмұнын жояды. Меншіктің түрлері және олардың экономикалық қызметтері. Меншік қатынастары мынандай қызметтерді қамтиды. Біріншісі – елену. Затты елену жүзеге асыру. Қожалық. Екіншісі – пайдалану. Заттың өзіне пайдалы қасиеттерін табу. Үшіншісі – бөлу. Заттың құқықтық тағдырын анықтау, сату, айырбастау, сыйға тарту және тағы басқалары. Меншік формасы – ол меншік субъектісі белгісі бойынша сипатталады. Яғни меншік объектісінің әртүрлі субъект табиғатымен бірігу критериялары, өлшемдері. Меншік формалары мынандай түрлері бар. Жалпы халықтық, мемлекеттік, коллективтік, ұжымдық, үлесі біріккен және тағы басқалары. Бұл меншік түрлерінің барлығынан топты екі типке бөлуге болады. Мемлекеттік және жеке. Мемлекеттік меншік, меншік типі, мемлекеттік секторда орналасқан кәсіпорын, ұйым, орталық және жергілікті басқару арқылы мемлекет меншігін басқару. Мемлекеттік меншік екі формада болады – мемлекеттік және муниципалдық. Мемлекеттік меншік дегеніміз – меншік объектісін басқаруда және пайдалану шешімдерін мемлекеттік билік органдары қабылдайтын қатынастардың жүйесі. Мемлекеттік меншік – бұл меншік нысандары мемлекеттік билік өкілдерінің басқаруымен іске жарату жүзеге асыратын қатынастар жүйесін білдіреді. Мемлекеттік меншік бүкіл халық шаруашылық деңгейінде аймақ, облыс, аудан, қала, ауыл деңгейінде бар. Коллективті меншік дегеніміз өндіріс құралдары мен өндіріс нәтижелеріне иелік ететін коллектив болатын жағдай. Ұжымдық меншік бұл еңбек ұжымы өндіріс құралдары мен өнімдерін ортақ иемденіп пайдаланып және іске жататын экономикалық қатынастар жүйесі. Қазақстан Республикасында қазіргі кезде ұжымдық меншік түрлеріне кооперативтік, акционерлік, қоғамдық ұйымдар және тағы басқа меншіктер формалар жатады. Жеке меншік бұл экономикалық тұлға, басқа тұлғалардың тәуелсіз меншігіне билік ету және иеленудегі меншік қатынастары. Жеке меншікке үй шаруашылығын, жариялықты және жариялы емес жеке кәсіпорындар, жеке мүлікті немесе жеке қаржы сатылымын пайдаланудың кез келген түрін жатқызуға болады. Енді меншік екі түрге бөлінеді. Ол жеке меншік және мемлекеттік меншік. Бұған кіретін республикалық, коммуналдық. Енді жеке меншік өзара бөлінеді, жеке және топталған. Бұнда кіретін шаруашылық серіктестік пен қоғамдар өндірісі кооперативтер. Енді жеке меншік өзара бөлінеді, жеке меншік өз еңбегін негізінде, жеке меншік жалға беру негізінде. Ал топталған қоғамдар ол ұйымдық меншікке, бұл меншіктің өз еңбегі. Және бұл да жеке меншік жалға беру негізінде табылады. Жекешелендіру әдістері мемлекеттік және муниципалды кәсіпорындардың акционерлік қоғамдарды айналуы, кәсіпорынды аукциондарға сату, конкурс бойынша мемлекеттік кәсіпорындарды сатып алу. Мемлекет иелігінен алу, мемлекеттік меншікті өзгертуге байланысты, мемлекеттік экономикадағы шектен тыс рөлін жоюға бағытталған шаралар жиынтығы. Мемлекет неме тарапынан алу монополизмге жеңуге, бәсекелестік пен кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған. Ол мына бағыттар бойынша жүреді. Емдету процесі мемлекет қарамағынан алу, шаруашылық жүргізудің сан түрлі нысандарын жасау, жаңа ұйымдық құрылымдарды қалыптастыру. Мемлекет иелігінен алу және жекешелендіру тығыз байланысты. Мемлекет қарамағынан алу түсінігі меншік қатынасымен шектелмейді. Ол жекешелендіру түсінігімен әлдеқайда кең. Экономиканы мемлекет қарамағына алу өндірісі бас мемлекеттік директивтік реттеудің нарықтық
tetikter negizinde reddeuge köşüdü bildiredi. Jekeşelendiru memlekettik menşikti elenen aludun bağıttarının biri, onun mäni menşikti jeke jäne zan tulgalardın jeke menşigine berudi. Memlekettik jäne munisipaldık kasıporundarga jekeşelendiru ol azamattar men aksionerlik koğamdar memleketten jäne jergilikti bilik organdarından kasıporundarda jäne olardı kasıpor orındar retinde bölüp şağırlatın bölümşelerinden. Kelesi kasıporundardın materialdık jäne materialdık emes aktivtere. Kelesi aksionerlik koğamdarın kapitalındağı memleket pen jergilikti bilik organdarın ülöstörün pay jäne akciyalar. Jekeşelendiretin kasıporundar basqa kasıporundar kapitalın ülöstörün pay akciyaların menşike aluın bildiredi. Jalpı jekeşelendiru memleketten zaңды және жеке тұлғалардың мемлекет меншігіне объект сатып алады. Мемлекет иеленгеннен алу жекешелендірудің негізгі бағыттары: ірі және сирек мүлікті кешендерді жеке жобаға бойынша жекешелендіру, орта кәсіпорындарды жаппай жекешелендіру, аукциондар мен конкурстар арқылы жүзеге асатын кіші жекешелендіру, сауданың шағын кәсіпорындары, коммуналдық шаруашылықтар, тұрмыстық қызмет көрсету мекемелері. Сонымен нарық экономикасының қалыптасуы Қазақстанда мемлекеттік қатынастарын қайта құру қажеттігін көрсетеді. Ол мемлекет қарамағынан алу және жекешелендіру жолымен жүргізіледі. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.